Серфанас қайырлы олсын. Бүгін Қырмыжғалының 987 күні девам етмекте. Эфирде заман бүгін программамызда. ФСБ Қырымда Украин диверсантлары яқыланғанны білдірді. ФСБ Ялан фабрикасына чебірілді. Чейгоз ішінде видео бақы башлағанлар. Іч бұрынды о незамсызлыққа кетіре білген әрекетлер япмай. Қырымда карьер ачмаға істейлер. Яшамаға фурсат бермейлер. Шансы... Ахьерда уч Украин диверсанты якаланган. Более хаберна ФСБ даресы тархатты. Алексей Бессарабов, Владимир Дудко, Дмитрий Штыбликов и онын омыр аркадашы якаланган. Оларны Санкидерсен, Арбиви, Яшайш үчүн зарур олган объектлерге каршы теракт азырлағанында кабатлайлар. ФСБ тархатхан малыматка көре оларынын янларында бірчок селя, патлаф и бағы үчүн ишлетілген алетлері бар екен. Штыбликов и Сабық Арбиви талил экспертыдыр. Последнее время он был гражданским, то есть он когда-то действительно был военным, но это было давно. До присоединения лет 5 или 6, я сейчас точно не могу вспомнить, он был военным аналитиком, то есть он занимался журналистикой. И, видимо, поэтому попал в списки как подозреваемый. ФСБ ичбір диверсантны якаламады, чунки олар Қырымда йок. Бу ақта Украина мудафа назирлигынан спикера Андрей Лысенко білдірді. ФСБ ичбір диверсантына якаламады. Бу Русияның яланыдыр. Бу кенеде шуны таздықлай ки ФСБ ялан фабрикасына чебірілді. Бойлелекнен олар семерелі чалышқанларына костеріп, Русияве халқара жемачылығына алдаталар. Эмде Украина арби куветлерінің итибарына зарар кетірменге істейлер. Чейгоз ішінде топланған видео делелер о незамлықларға себепчі олғанына таздықламай. Бұны түневін кечерілген махкеме топлашуындан сон адвокат Николай Полозов білдірді. Бел олғаны кебі межлес рейсінің Мавина Ақтем Чейгозыны 2014 сенесі 26 февраль куна Қырым парламент огынде қалабалықлар чықармақта қабатлайлар. Прокуратура тақдим еткен 200-ден зияде видео левхада 4-ті Ақтем Чейгоз көріне. Оларыны бақып чықтық, іч бұрынды о незамсызлыққа кетіре білген әрекетлер япмай. Тақиқат та бұны таздықлап оламай. Бұ ақта біз махкеме топлашуында сеслендірдік. Илми Умеровның махкеме шикаяты қанатлендірілмеді. Түневінің Қырымның Юқары Рус махкемесінде о межлис топлашуында иштарак еткені үшін чықарылған жеза қарарына берілген шикаяты бақылды. Қады Бақчысырай махкемесінің қарарына күчте қалдырған. Сентябрінің 28-інде межлис рейсінің муавинне қанунсыз топлашуда иштарак еткені үшін 750 рубле пара жезасы кесілген еді. Янылышылықлар олғанны тастықладық ве... Махкемеде айттық, ама бір шеге бақмадан Бақчысарай махкемесіні қарарыны күчте қалдырды, кенеде қабатлы таныды. Бұл юқары махкеменің қарары бір ше деңіштірмеді. Қырымда яда Русияда бір ерге мұраджат етмейжеміз. Бұл ішін қалдыражамыз. Европада яда Гаагада махкемелер олған вақытты умуми олған малюматқа қошажамыз іште. Америка Кошма Штатларының чешит шерлерінде Дональд Трамптың президентлігіне қарышы наразылық акциялары өткерілі. Нью-Йорктаки Трамп Тауэр меркезі янында акция штракчылары топлашып, менің президентім Дегил шиярыны сеслендірелер. Күневан Америка Кошма Штатларының 45-ші президенті оларақ Дональд Трамп сайланды. Демократик фырқасының темсілжісі Хиллари Клинтон еңілді. Hiçbir şeyi değiştiremeyeceğimiz gerçeğine ve seçim sonuçlarını kabul etmek zorunda olmamıza rağmen kızgın olduğumuzu göstermeye geldik. Korkunç bir şey bu. Hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Burada aynı düşünceyi paylaşan insanlarla olmak güzel. Қырым азат етілмегеніне қадар Русияға қарсы кірсетілген санкциялар ляғу етілмейдік. Бұ ақта Америка Құрама Штаттарының Дәулет департаментінің кәтібиетінің спикері Марк Тонер білдірді. Евелсі Қырым сакинлері ве Русия ватандашылары Трамп президент олса, санкциялар ляғу етілмесіне ұмыт етеділер.
Біздің позициямыз денешмейдек. Қырымыш ғалетілгені үшін кірістетілген санкциялар Русия ярымадыдан осырдусыны чықырып, Украинаның зіретіне қайтармағанына қадар қалайдақтыр. Украина шарқында кечерілген женке қырышқаны үшін Русияге кірістетілген санкциялар Минск анашмалары бежерілсе, ляғу етілі біле. Львовта 2-й Қырым форумы өз ішін бастады. Анда Меджлис темсілшілері де іштірак етті. Форумда болған мұхбіріміз Исмаил Газиев тафсилятлы жабылы. Сәлем алейкум, студия. Шымды біз Львовта болынамыз. Вемінді Украина ве Хельсинки оқу қорчылав группасының 40 еллығына башланған форум өткерілді. Мында 16 девлеттен 100-ге яқын сиясетчілер, диссидентлер ве оқу қорчылайжылар топлаштылар. Форумда эсас көтерілжек мюзулар бұл Русия девлетінде репрессияларын яңыдан қайтуы, Қырымның ижғалі ве Рус тарафынан Украинаға қаршы басқынтығы. Келіңіз диссидентлер форумында іштіракчілерінің ақта бұл сөзлеріні дінгілейік. Здебільшого це колишні в'язні Радянського Союзу або колишні дисиденти не в'язні Радянського Союзу, але також кілька осіб, які представляють східноєвропейські держави. Що ми дуже цінимо те, що ми знову з тими, з якими разом були десятки років тому, ми не є песимістами, ми великі оптимісти, об'єднуючи наші зусилля, ми все повернемо те, що у нас деякі намагаються забрати. Я представляю здесь самый центр імперії зла. Это Россия. Хельсинское движение испытывает кризис. Форумның өткерілейдек қарарлары ақында келедек яйынларымызда бақма мүмкін олажақ. Ахмеджит районының Ағачелі Ликар Сынай Койы янында карьер ачып, құмлы чақыл шығарылмасы планлаштырылы. Сакенлер білдіргеніне көре, карьеріні шақси бір компания ачмаға ниетлене. Ойында 20 ел тевамында қазма ішлеріні кечірмек үшін лицензияда елде еткен. Карьер ачылса, көй сакенлері сусыз қалажақларындан қорқалар, чүнке олар чоқырақ суынен қолланалар. Бұ ішлер етрафта өскен, чамлы, орманны да йоқ ете біле. Карьер біздің евлеріміз янында олажақ, біз оңа изын бермеміз. Сувнен темен етіліп, сакенлер үшін бұйық проблемадыр. Бостанларымыз бар, ләкен анда бір шей остырып оламайық, чүнке сув етішмей. Бұ күчік озенде қорой біле, яшамаға фұрсат бермейлер. Оларға 20 елға лицензия бергенлер. Карьерін ачсалар, олар 20 елді алмаға планлаштырған чақылны бір елда бітіре білелер. Бұлғанақ көйіне қадар олған дағлық чөлге чевірле біле, климат деңішер. Бұл сағат қазір олған сонки қаберлеріміз бұдыр. 17.30-да шығажақ украин тілі қаберлерінен София Абляеваны қаршыланыз. Мен сесілерінен ярынға қадар сауқлашам. Құрыш кенже.